Ұлыбритания толығымен су астында қалуға шақ тұр. Тұманды Альбион дауылдың тағы да зардап шекті. Табиғаттың дүлей күшінен Ирландия мен Англияда 300 мың үй жарықсыз қалған. Желдің жылдамдығы елдің оңтүстік батысында күш алып, секундына 35-44 метрге дейін жетті. Кей жерлерде бұл көрсеткіш тіпті 50 метр секундынан асқан. Апаттан бірнеше графтықты су шайып, бірнеше адам қаза тапты. Темза өзені арнасынан шығып, су рекордтық деңгейге көтерілген. Ел бойынша мыңдаған үйлер су астында қалған. Алайда ел астанасы Лондон үшін әзірге еш қауіп жоқ дейді мамандар. Қазірдің өзінде үкіметке келтірілген залал миллиард доллардан асуы мүмкін. Құтқару шаралары мен зардаптарды жою операциясына 1600 сарбаз жұмылдырылды.